Армысыздар, қадірлі көрермен қауым. Бүгін Жетісу телеарнасында жаңа жоба айына бір рет жарыққа шығатын әдептен озбайық атты жаңа қоғамдық көпшілік бағдарламаның тұсауы кесілгелі отыр. Студияда жүргізуші Алматы облысы әкімі аппаратының әдеп жөніндегі уәкілі Тұрсынбай Ғабит Тұрсынбайұлы. Бүгінгі студияның қонақтарымен таныстырып өтейін. Бейсеқұлова Ләззат Мұқатайқызы, Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттігінің Алматы облыстық департаментінің басшысы. Және Нигметжанова Мариям Қадырқызы, мемлекеттік басқару академиясының аға оқытушысы, халықаралық деңгейдегі коуч-тренер. Студияға қош келдіңіздер. Бүгін сіздерменен біз осы мемлекеттік қызметтің мән жайы туралы әңгіме қозғасақ. Олай болса, Ләззат Мұқатайқызы, осы хабарымыздың өзекті мәселесі мемлекеттік қызметшінің әдебіне байланысты болғандықтан, әуелі мемлекеттік қызметтің әр саласының жай-күйі бар ғой. Соған тоқталып өтсек, мемлекеттік қызмет елге қызмет деп түсінеміз. Бірақ осы Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жыл ішінде елімізде мемлекеттік қызмет дамып келе жатқаны және де оның талаптарының да өзгеріп отырғанын да жақсы білеміз. Осы облыс көлемінде бүгінгі таңда қанша мемлекеттік қызметшілер еңбек атқаруда, олардың сапалық құрамы қандай? Сұрағыңызға рахмет. Алматы облысында жалпы 745 мемлекеттік орган бар. Бұл мемлекеттік органдарда 8000-ға жуық мемлекеттік қызметшілер бүгінгі күні өздерінің қызметтерін атқарып жатыр. Оның 4300-дей жергілікті атқарушы органдарда болса, қалғандары орталық мемлекеттік органдардың осы жердегі департамент пен инспекцияларында қызметтерін атқаруда. Сапалық құрамға келетін болсақ, 51% жалпы осы мемлекеттік Алматы облысының мемлекеттік қызметшілерінің ол әйел азаматтары болып табылады. 49% ер адамдар. Жалпы мемлекеттік қызметшілердің өтілі мемлекеттік қызметтегі Алматы облысында 10 жылдай уақытты құрайды. 92%-ында жоғарғы білімдері бар. Ұлттық құрамы мемлекеттік қызметшілердің 90%-дан астам, менің білуімше, осы қазақ ұлтының өкілдері. 94-те 5% қазақ ұлтының өкілдері бізде Алматы облысында, сондай ұлттық құрамдарда қалғандары басқа ұлт өкілдері. Рахмет. Осы 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап мемлекеттік қызметтер жалпы мынау позициялық құзыреттілік пен конкурстық іріктеуге негізделген мансаптық модельге көшті. Яғни мемлекеттік қызметке өту төменгі лауазымдардан басталып, біртіндеп мансаптық жылжу арқылы жүзеге асырылуда. Бұл қағидат мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департаменттің, яғни өзіңіздің тікелей бақылауыңызда. Мемлекеттік қызметке орналасу тәртібіне қатысты айтсаңыз, қазіргі таңда қандай міндетті талаптар бар? Біздің агенттіктің жалпы миссиясы осы мемлекеттік қызмет саласындағы саясатты іске асыру және соның сапасын жоғарылату. Ол біздің міндетіміз, осы біздің миссияға, біздің жаңағы стратегиялық мақсатымыздың бірден бірі деп табылады. 16 жылдан бері де біраз өзгерістер болды. Заң түбелікті өзгермесе де, бірақ та енді соның арасындағы бір нормалары, тармақтарына өзгерістер енгізіп жатыр. Қазіргі уақытта мемлекеттік қызметке кіру үшін азамат алдымен жоғарғы білімі немесе орта кәсіптік білімі болу тиіс. Және бірде бір талаптардың бірі ол тестілеуді өту керек. Бір айта кететін мәселе, қазіргі уақыт бейімделген тестілеу ол заңнаманы білу. HR менеджмент деген бір бағыт бар, кадр қызметкерлер ғой көбінесе, енді HR деп атайтын. Солардың ұсыныстары бойынша іріктеп алу көбінесе психологиялық тұрғыдан. Адамның бойында осы қандай құзыреттілік жаңа қабілеттері бар, қандай қабілеттер осындай жаңағы құзыреттер қажет мемлекеттік қызметке жұмыс істеуге деген тұрғыдан осындай көзқарастан өзгерейін деп жатыр. Ал қазіргі уақытта заңмен бекітілген 9-10 шақты заң бар. Сол заңмен тестілеу өту керек, тестілеу орталығы бар. Сол жерден азаматтар бар тестілеуді өтеді. Өзінің тестілеуден өту шекті мәні бар. Сол шекті мәні өткен жағдайда компьютер бұның бәрі, бұл адаммен қабылданбайды. Компьютер бұған өттің немесе өтпедің деген қорытынды береді азаматқа. Және бұл мысалы түске дейін сол тестілеуді заңнама бойынша тестілеуді өтетін болса, түстен кейін жаңағы мен айтып отырған психологиялық тұрғыдан психотест бар, сол психотест өтеді. Бұрын психотестте осы 16 жылдың басында психотест бұның жаңағы шекті мәні болған жоқ болатын.
ал қазір бұның да шекті мәні бар. Яғни сен бірінші заң туралы тесттен өтіп, оның сертификатын алып, шекті мәнін жаңағы өтіп жатсаң, екінші құзыретілік бойынша тесттен өтпей қалып жатсаң, сен тағы да күтесің да. Саған біраз уақыт беріледі, бір ай уақыт беріледі, бір ай уақыттан кейін қайтадан кіріп, қайтадан соны тапсырып атасың. Яғни қазір конкурстық рәсімдерге мемлекеттік органға, жалпы мемлекеттік қызметке кіру үшін конкурстық іріктеуге қатысады. Конкурстық іріктеудің бірде бір талабы осы жаңағы екі сертификаттың болуы. Конкурстық жаңағы әңгімелесуге қатысады комиссияның алдында. Ол әңгімелесу өтте жаңағы қатысушының өзінің талабы бойынша электронна қатысса болады. Яғни Zoom желісімен немесе басқа да WhatsApp желілерімен жаңағы электронна онлайн дейміз ғой, онлайн ретінде қатысып, содан конкурстық комиссия өздері ол тек қана бір адамның қабылдайтын шешімі емес, көпшілік дауыспен өздерінің дауыстарын беріп отырып, конкурстық комиссия өздері шешім шығарып, сол мемлекеттік органның басшысына ұсынады. Мысалы, 10 кандидат документ тапсырып отырса, бір орынға соның арасынан жаңағы 100-ден жүйрік деп атамыз ғой, соның арасынан ең шыққаны біздің осы мына лауазымға осы азамат сәйкес келеді-ау деген сияқты соны ұсынады. Өте жақсы. Яғни мемлекеттік қызметке өту үшін алдымен белгілі бір талаптарға сай болу керек, іріктеуден өту керек. Мәриям Қадырқызы, сіз психологсыз. Осы мынау HR менеджмент бойынша психологиялық тұрғыда мемлекеттік қызметшілерге дәрістер оқып жүрсіз. Жалпы осы психологиялық тесттің мемлекеттік қызметке өту барысында қандай да бір пайдасы бар ма? Сұрағыңызға рахмет. Біз бой түзейтін осы азаматтарымыздың бірі ол мемлекеттік қызметкерлер. Әрине, бірінші рөлде біз осы мемлекеттік қызметкерлердің психологиялық дайындықтарын тексереміз. Күнделікті мемлекеттік қызметкер тек қана бір өзінің жаңағы берілген бөлмесінде, кабинетінде ғана отырмайды. Ол кісіге адам келеді, әртүрлі әлеуметтік сұрақтармен. Бұл келген адамдармен сөйлесу, ол адамдардың қандай сұрақпен келгені, халыққа жақын болу. Осы халыққа жақын болу позициясының бірден бірі ол психологиялық дайындықты талап етеді. Біздің 21-ші ғасыр өте тездетілген, жылдамдатылған уақыттың кезеңі болып кетті. Байқасаңыздар, күнделікті жаңағы эффект дежавю дейміз, иә, күн-күнге ұқсайды. Біздің мемлекеттік қызметкерлер шаршап қалмау керек, психологиялық тежеулерге келмеу керек. Өйткені мына күйзеліске түскен мемлекеттік қызметкер тек қана ол мемлекеттік қызметкерлер емес, адамдарды өзіміз қарайтын болсақ, бұл неге алып келеді? Ол жаңағы жалпы күйзелістің өсуіне, өмірге деген талпыншылықтың бәсеңдеуіне, керек десеңіз, мына жанұялық проблемаларға да алып келеді. Сондықтан да бізге келген әрбір мемлекеттік қызметкер біздің дәріске кіріп, 5 күн сабағын өзін дәріс тәмамдап шыққаннан кейін мүлде басқа бір өздерінің қоржындарымен кетіп жатады. Ой, қандай жақсы болды, осы біздің жаңағы осы күйзеліс жағын айтқандарыңыз дұрыс болды деп жатады. Біздің ойымызша мына Қазақстан Республикасы президенті жанындағы академияның ең бастапқы миссиясы ол міндетті түрде осы мемлекеттік қызметкерлерге дәрежелі өсуге көмектесу. Сол модульдердің негіздемесінде біздің қорытынды ретінде әрбір бізде оқып шыққан мемлекеттік қызметкер өзін еркін сезініп, халыққа жақын екенін сезініп, және де психологиялық, моральдық, этикалық жан-жақтылы дамыған сезіну керек. Яғни мемлекеттік қызметші ол орынға бір жақтан келіп, ағасының немесе көкесінің айтуымен топ етіп отыра қалмайды. Ол үшін алдымен үлкен іріктеу өткізіледі. Оның жаңа психологиялық даярлығы, күйзеліске мығым болу, осының бәрі ескеріледі. Ал енді Ләззат Мұқатайқызы, осы бір қызметтен екінші қызметке ауысу үшін де жаңа айтып жатырмыз, лауазымдық мына дәрежелеп өсу тәртібі жөнінде. Жалпы осы бір лауазымнан басқа лауазымға ауысу мүмкіндігі, оның шарттары туралы айтып өтсеңіз. Мысалға, аудан деңгейінде, ауылдық округ деңгейінде қызмет істеп жүрген азаматтардың облыс деңгейіне көтерілу, бұл қандай тәртіппен жүзеге асады? 16 жылға дейін біздің департаментпен Алматы облысы көлемінде, аумағында біздің келісімімізбен бір департаменттен немесе бір басқармадан ауданға немесе ауылдық округтерге ауысып жүре беретін мүмкіндігі болатын. Қазір ондай мүмкіндіктер шектеулі, бірақ та былтырғы жылдың осы 20-шы жылдың аяғына қарай мемлекеттік қызмет туралы заңға әртүрлі ережелерге біраз өзгерістер енгізіліп жатыр. Сол өзгерістердің, мен ойлаймын, біздің мемлекеттік қызметшілерге бір жақсы болған өзгерісі ол жаңағы өзіңіз айтып өткен ауысу тәртібі болып отыр. Бірақ та оның да өзінің бір шарттары бар. Яғни мемлекеттік қызметші осы мемлекеттік органда 2 жылдан кем емес қызмет атқарып жатса, жоғары тұрған лауазымға ол конкурстық іріктеусіз
жаңағы ауысу тәртібімен ауысуға болады. Яғни жеңілдік болады. Жеңілдік, жеңілдік. Ал сол басқарманың ішінде сол бас маманнан өзімен бір деңгейде тұрған басқа бөлімдегі бас маманға бару үшін оған да ауысу тәртібі бар. Ол жерге енді 2 жылдық жаңағы өтілі қажет емес, ауыса беруге болады. Бұл бір. Екінші, облыстық басқармадан аудандық деңгейге ондай ауысу тәртібі қарастырылмаған бүгінгі күні. Ол міндетті түрде іріктеуге қатысу керек. Конкурстық іріктеу бірнеше кезеңнен тұратынын өздеріңіз білесіздер. Ол бірінші кезеңі ол ең бастысы мемлекеттік органның ішінде. Мысалы, аудан деңгейіндегі бір бөлімнің бас маманның орны немесе бастығының орны босайтын болса, оған тек қана осы ауданның мемлекеттік қызметшілері қатыса алады. Себебі оларда бірыңғай жаңағы кадр қызметкерлері бірыңғай, сондықтан олар бір осы орган, бір мемлекеттік орган болып саналады, осы іріктеуге қатыса алады. Екінші кезеңі ол барлық Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметшілері қатыса алады осы іріктеуге. Егер де бірінші кезеңнен кандидат жаңағы жеңіп шығып табылмаса, онда екінші кезең жарияланады. Екінші кезең ол барлық республиканың мемлекет қызметшілері. Онда да жаңа кандидат табылмаған жағдайда, онда барлық азаматтардың арасында. Бұл жерде мемлекеттік қызметшілер қатыспауы да мүмкін. Бұған жай азаматтар жаңа айтылып отырған тестілеумен. Ең бірінші тестілеуден өтіп, алғаш мемлекеттік қызметке орналасады, содан кейін бір орында 2 жыл және одан артық тұрақтап қызмет істейтін болса, жаңағы жеңілдікпен, лауазымдық өсу тәртібімен ауысып отыруға мемлекет тарапынан мүмкіндік бар. Ал енді осы 2019 жылдан бастап, біз мына президенттік кадр резервіне жастардың алғашқы іріктеуі басталғанын білеміз. Биылғы жылда осындай іріктеу жүргізіліп жатқанын естідік. Ал қазіргі осы резервке іріктеу шарттары өзгерді ме? Бұның жай-күйі біздің облыста қалай болып жатыр? Иә, 2019 жылы осы президенттік жастар кадр резервіне іріктеу жүргізіліп, бұның енді жұмыс тобы біздің агенттік болып табылды. 300 адам резервке енгізіліп, 19 жылда қазірде жүріп жатқан іріктеуде шарттың бір айырмашылығы 19 жылы болмаған, биыл 21 жылы болып жатқан іріктеудің өзгешелігі қазір біздің осы ұлттық тілімізді білу. Мемлекеттік қызметші немесе азамат міндетті түрде өздеріңіз білесіздер, КАС-тест жүйесінен өзінің жаңағы мемлекеттік тілді меңгерген деңгейі B1 санатынан кем болмау керек. B1 дегенді біздің енді көрермендер біле бермейтін шығар. Бұны былай жалпақ тілмен айтқанда, осындай қарапайым қазақша өзінің жаңағы ой-пікірін білдіре білу, және хат жазғанда бір ең жаңағы элементарный заттарды біліп, өзінің жаңағы бір хат құрастыра алу. Жас азаматтар Қазақстан Республикасының азаматы болуы тиіс, ең біріншісі, екіншісі 35 жасқа дейін болуы тиіс, жоғарғы білімі болу керек. 19 жылы 300 адам іріктеліп енгізілген болатын, олар резервте тұрды. Агенттіктің ақпараты бойынша бүгінгі күні 64-65% азаматтар сол резервтен әртүрлі лауазымды жаңағы қызметтерге жоғарылады. Жоғарылап, тағайындалып жатыр. 19 жылы сол іріктеуге біздің де облыстан біраз азаматтар қатысқан болатын. Соның арасында 3 азаматты бар, біреуі облыс әкімі аппаратының бас инспекторы қатысып, резервқа енгізіліп, бүгінгі күні Ақмола облысының аппарат басшысының орынбасары лауазымына тағайындалды резервтен. Тағы да осы бізде облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы бар. Сол жердегі бас маман болып істеп жүрген азамат жігіт осы резервқа енгізіліп, қазір КПМ-де қызметін атқарып жатыр, бас эксперт болып. Тағы бір азамат премьер-министрдің кеңсесінде. Кеңсесінде, иә. Биылғы жылы осы қаншама азамат республика бойынша құжат тапсырса да, соның 50 ғана іріктеліп резервке алынады. Қазір бірінші деңгей осы резервтің іріктеуінің жүріп жатыр, яғни құжат тапсыру. Құжат тапсыру pk.reserv.gov.kz сайтында онлайн режимінде жүргізіліп жатыр. Бұның да жаңағы бір құжаттың осы бір ерекшелігі жаңағы B1 деңгейін меңгерген сертификаты міндетті түрде болу керек. 50 бұл республикалық деңгейдегі саны. Сол қаншама адам тапсырса да, 50 мың адам тапсырылса да, 50 ақ адам резервке енгізіледі. Бірақ та бір айырмашылығы, 19 жылы резервке енгізілген 300 адамдар резервте 5 жыл тұрса, биылғы іріктеуге қатысқан 50 адам 3 жыл тұратын болады резервте. Президенттік жастар кадр резервінің ең басты мақсаты енді кәсіби даярлығы жоғары, талантты, еліміздің өркендеуіне бүкіл өзінің жан күйімен үлесімді өзім қосам деп жас, талантты азаматтарды іріктеп алу ғой.
енді мемлекеттік басқаруға бір жаңа бір буын беріп, жаңа жастардың тарапынан бір сондай басшы лауазымдарға басқа көзқарасымен, жаңаша көзқарасымен сондай келетін жаңа азаматтарды іріктеп, резервқа енгізіп, өзіңіз айтпақшы жаңа конкурстық іріктеусіз, басқа да жаңағы жаңа келісімсіз резервтан алып, бос тұрған лауазымға, жоғары тұрған лауазымға тағайындау. Ал резервте тұрғанда, жаңағы 3 жыл немесе 5 жыл осы резервте тұрғанда өзінің қызметін атқара береді. Түсінікті. Жалпы жаңа сіздің сөзіңізден аңғарғаным, қазір мемлекеттік қызмет саясатының басты талабының бірі бұл мемлекеттік тілді меңгеруі. Яғни кем дегенде мемлекеттік қызметші ауызекі тілде сөйлесіп, түсінсе білуі керек, және сауатты жазып өз ойын жеткізе білуі қажет. Өз ойын жеткізе білуі қажет. Өте жақсы екен. Ал Мәриям Қадырқызы, жалпы осы мемлекеттік қызметтің басты талаптарының бірі бұл әдеп мәселесі. Тіпті алдыңызға келген адамға осы мемлекеттік тілде сөйлеп жауап бере білуде бұл да әдеп қой енді. Жалпы әдептілік бұл енді кішіпейілдіктен, ізеттіліктен басталады деп айтып жатамыз. Әдептілік ұлт психологиясының өзегі, мынау ғасырлар бойы қалыптасқан қоғамдық сананың практикалық көрінісі деп айтамыз. Жиынтығы осы қасиеттердің, адамгершілік қасиеттердің жиынтығы деп. Халқымызда мақал бар ғой, мынау тауына қарай аңы, заманына қарай заңы дейді. Әр елдің әдеп сақтаудың өзіндік бір тарихы бар емес пе? Ал енді қазақ халқының осы әдеп сақтау бір дәстүрі жөнінде не айтасыз, психолог ретінде? Дұрыс айтасыз, Ғабит Тұрсынбаевич. Қазақ халқына тән ерекшелік бар, бұл тектілік дейді. Сонан кейін мына әдет ғұрып, дәстүрді, салт дәстүрді сақтау. 50 жылда ел жаңа дейді, бірақ 50 жыл өткенмен қарасақ, біз бәрібір әдет ғұрпымызды ұмытқан жоқпыз, ұмытпаймыз да. Себебі бізде атадан балаға, баладан оның баласына кете беретін әдеттер дейміз, салт дәстүр, бұл өзіміздің мына тікелей генетикамызға сіңген екен. Ерекшелігіміз де сол. Ерекшелігіміз, иә. Кезінде Сатыбалды Мұқатаевич Жақыповтың бастауымен қазақ халқының этностық менін зерттеген кезімізде мынандай бір ерекшелік табылды. 186 ұлтты алып қарағанда, мына қазақ халқында жеті атаны білу салт дәстүр ретінде ұрпақтан ұрпаққа берілетін мұра деуге болады. Шетелдерде өзіміздің әріптестерімізбен сұхбаттасқан кезде ол кісілер таңғалып жатады. Сіздер қазақ ұлты жеті аталарыңызды білесіздер деп. Қарасаңыздар, бұл дегеніміз шынайы біздің сөзбен таралатын мұрамыз, сөзбен берілетін әдет ғұрпымыз. Психологиялық тұрғыда айтатын болсақ, бізде қонақжайлық десек те болады, осы қонақжайлық қазақ халқында өте ерекше дамыған. Бұл өте тікелей психологиялық ерекшелік. Себебі мына адамнан қорықпау, психологиялық стигма деген бар, қорқыныш сезімдер. Осы психологиялық стигмалар адамнан қорықпау бізде жоқ екен. Біз қонақжаймыз. Адам келсе қуанамыз. Қонақ келсе баласы қуанады деген әңгіме біз келет деген бізден шыққан, иә. Қырықтың бірі қыдыр деп. Осының бәрін қарап отыратын болсақ, бізде мына тал бесіктен басталады. Кішкентай мына шыр етіп дүниеге келген бала анасынан генетикалық тұрғыда психологиялық ерекшелікті айтатын болсақ, генетикалық тұрғыда өзінің этностық ерекшелігін алады екен. Одан кейін тәрбие көзінде әкеден жүйелі түрде салт дәстүрлерді алады екен. Отбасында үлкенді сыйлаудан басталып, өзін-өзі ұстау дәстүрі. Бұл осы қазіргі замандағы заңдардың негізі біздің ата-баба дәстүрінен басталады деп айтуға негіз бар ғой. Негіз тіптен түбегейлі солай. Ағаштың жіберген тамыр секілді бізге сол ата-бабадан келе жатқан салт дәстүр, үлкенді сыйлау. Керек десеңіздер, бұл тегінде әрбір қазақ семьясын алыңыз, отбасын алыңыз. Бұл жерде әй сен сүйт, үлкенді сыйла деп отырмасақ та, балада кішкентай кезінен бастап қасиет ретінде дарыған. Келіп сәлем беру, үлкенге сәлем беру, алдынан қиып өтпеу деген сияқты. Қыз балалардың кішіпейілді болуы, әдет ғұрыпты сақтау. Осындай барлық психологиялық тұрғыда бізде осы әбден көнеден сіңіп кеткен. Бүгінгі таңдағы жағдайы қалай оның? Қазір заман өзгерді, жастар өзгерді дейді. Мен онымен келіспеймін. Себебі бізде инабатты, жан-жақты оқыған жастарымыз өте көп. Мысалы, мемлекеттік қызметке келген жастарымыздың ішінде кілең жастар бізде оқиды. Үш жетілеп оқиды сабақты біздің академиямыздың босағасында. Өте
жан жақтылы, тәртіпті, тәрбиелі бұл дегеніміз болады. Бірен сара мүмкін, иә, бес саусақ бірдей емес. Бес саусақ бірдей емес. Бірақ дегенмен де жалпы біздің бой түзейтін қыздарымыз, бой түзейтін азаматтарымыз жеткілікті жастарымыздың арасында. Ол қуанарлық жағдай. Түсінікті. Көбінесе сосын кейін біз мемлекеттік қызметшілерде бір рамкаға әбден кіргізіп тастағанбыз ғой. Мысалы, былай жасауға болмайды, былай жүруге болмайды. Бізде өте шектеулер көп мемлекеттік қызметшілерге, мен ойлаймын. Кей кезде осылай жаңағы Мариям Қадыровна айтпақшы, психологиялық тұрғыдан көп мынандай не бере бермейміз ау, свобода бермейтін сияқтымыз. Осы рас, қазір мемлекеттік қызметшілер тіпті тойға баруға, жұмыстан кейін кафеге баруға біртүрлі тартынып барып, барса да көзге түспей, көрінбей қайтуға тырысатын бір үрдіс пайда болды. Осы дұрыс па? Енді Мариям Қадыровнан қалай ойлайтынын білмеймін. Ол енді как психолог ретінде адамның бойына бұндай шектеу көп қойып тастаған дұрыс емес деп те айтатын шығар. Бірақ та мен енді осы мемлекеттік қызмет саласында жүргеннен кейін, осы саланы басқарып отырғаннан кейін қолданыстағы заң шеңберінде ғана жұмыс жасаймыз ғой. Сондықтан жаңа дұрыс айтасыз, осы тойға барғанға, осы эфирға да мен шығып атқанда маған сұрақ қойып жатады. Менің бауырымның тойына барайын десем, осы мемлекеттік қызметші болғандықтан батпаймыз, бара алмаймыз, бізге көп шектеу қояды деген сияқты. Бұл, мен ойлаймын, в корне дұрыс емес. Себебі ең бірінші мемлекеттік қызметшілер олар Қазақстан Республикасының азаматтары. Біздің ата заңымыз бар, конституция бар. Конституция сізге де бірдей, маған да бірдей, басқа мысалы жеке кәсіпкерге де бірдей. Неге мен туған туысқанның тойы болып жатса, немесе бауырымның тойы болып жатса, ол тойға неге маған бармасқа? Неге мысалы отырып өлең айтып туған туысқандармен талай уақыт көрмеген, мысалы кездесіп жүздесіп қайтпасқа, көңілімді көтеріп қайтпасқа? Өзіңіз жаңа Мариям Қадыровна айтып отырған жаңа стресске төзімділік, қай жерде осы стресстер шығару керек? Кризис жүріп жатқаннан кейін, осындай пандемия екінші жыл болған кейін, елдің бәрінде бір ашулары келіп, бәріміздің бір өзіміздің жан күйімізде, нервімізде бәрі тозып жүрген сияқты ғой бүкіл қоғамның. Сондықтан көбінесе азаматтар қаяққа келеді? Әйтеуір мемлекеттік органға келеді. Ол жерде кім бар? Әйтеуір ішінде істейтін адамдар бар. Біз налог төлеп, сіздерге жалақы төлеп отырмыз дегендей пікір айтып, ашуын, ызасын келіп бәрін мемлекеттік органға, мемлекеттік қызметшілерге бәрін төгіп кетеді. Ол қанша айтқанымен де, осы даже психологиялық тұрғыдан қарасаң да негатив қой дегенмен, бір адамның бойындағы жаңағы сол негатив қалып қалуы мүмкін. Кейбіреулер содан ауырып қалады, кейбіреулер оны өзінің жан күйіне сонда бір жақын қабылдайтын болады, кейбіреулер ей жарайды деп қолын бір сілтеп жүре беретіндер де болады. Сіз көп шектеу қоясыз, сіздер осы мемлекеттік қызметкерлерді ресторанға барып тексересіздер, жүресіздер. Біз тексермейміз. Егер де мемлекеттік қызметші өзінің жаңағы жеке көлігімен жұмыс бабына берген көлікке емес, қызметтік көлікпен емес, өзінің жеке басындағы көлігімен, семьясының отбасымен бірге, немесе достарымен ресторанға барып, тіке өзіме қайтса, оған қандай претензия бар? Оған ешқандай да претензия жоқ. Біздің мемлекеттік қызметшілер резонанс жағдайды жаңағы туындатып жататын жағдайлар болып жатады. Қазір бәрі өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желі деген өте дамыған. Қоғам мемлекеттік қызметке, жалпы осы мемлекеттік аппаратқа өте жоғары талаптар қойып, солардың бәрін қарап, мемлекеттік қызметшілер тек қана тік жүру керек, тік бару керек деп ойлайды. Сондықтан ондай жағдай болып жатқан міндетті түрде біз шара қолданып жатамыз. Ал егер де жаңағы дұрыстап барып, ешкім сізді сүйрелемей деген сияқты, тәлдіректемей деген сияқты өзіңіз қайтып жатсаңыз, ешқандай да претензия жоқ. Әрине, жалпыға бірдей мынау адамгершілік, моральдық талаптарды сақтап жүрсе, ешкімге ондай артық шектеу жоқ. Қоғамның тарапынан критикаға қалмау керек қой. Иә. Біздің мемлекеттік қызметшілер басқа ешқандай да өзінің жүріс-тұрысымен, әдебімен сынға ұшырамау керек. Ал енді сынға ұшырады дейік. Бір жерде осы әдеп кодексін бұзды. Бізде әдеп жөніндегі кеңес бар, өзіңіз басқаратын. Осы әдеп кеңесі институтының жұмыс туралы бір қысқаша ақпарат бере кетсеңіз. Жалпы әдеп жөніндегі кеңестің 70%-дан астамы бізде қоғамдық өкілдерден тұрады. Депутаттардан, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінен 25-30% ғана мемлекеттік қызметшілер болып табылады. Бұл алқалы орган. Біріншіден. Екіншіден, әдеп жөніндегі кеңес тек қана басшы лауазымда жүрген азаматтардың тәртіптерін қарайды. Біздің әдеп жөніндегі кеңестің ең басты мақсаты бұл осындай заңбұзушылықтардың мемлекеттік қызметшілермен жіберіліп отыратын соның алдын алу. Профилактика жүргізу. Мысалға, өзіңіз қанша адам жауапкершілікке тарттыңыз әдеп жөніндегі кеңес?
Енді 2021 жылдың 9 айында бізде 6 отырыс болды. 6 отырыста бізде 41 сұрақ қаралды. Соның 27-сі тәртіптік іс болды. Тәртіптік істер бізде көбінесе осы әр деңгейдегі прокуратура өкілдерінің ұсыныстарының негіздемесі көбінесе бізде. Антикор департаментінің ұсыныстары болады. Және кей кезде біздің департаментке өзімізге түскен немесе аудандық әкімдіктерден бізге келіп түсіп жатқан біраз арыз шағымдарды қараған жағдайда, егер этика нормаларын басшы лауазымда жүрген азаматтар бұзып жатса, немесе біреуге артықшылық көрсетіп жатса, басқа біреуге жаңағы құқықтарын бұзып жатқан жағдайда бізге жаңағы функциялары келіп тұрса, онда біз осы қарап жатамыз. 9 айда 18 лауазымдық тұлғаны біз жауапкершілікке әдеп жөнінде кеңес арқылы тарттық. Оның 17-сі этика нормаларын бұзған үшін, біреуі жаңағы 50-ші бап артықшылық көрсеткені үшін жауапкершілікке тарттық. Сіздің жаңағы берген деректеріңізден көрермендер аңғарып отырған шығар, мемлекеттік қызметшілерге деген тәртіп қатал, оның пәрмені де күшті. Ал енді бүгінгі таңда осы мемлекеттік қызметтен жұрт қашып кетпес үшін, оның бір тартымдылығын арттыру керек шығар. Ол жөнінде қандай шаралар бар? Мемлекетті қызметте жұмыс жасау ол тұрақтылық қой ең біріншісі. Тұрақтылық, ай сайын жалақыларын алып отырады. Одан кейін қалса әлеуметтік жағдайларын жөндеуге де біздің мемлекеттік қызмет туралы заңмен біраз шаралар қаралған. Мемлекеттік қызметшілердің жалақылары да өсіп жатыр. Бұйырса осы биылғы жылдың шілдеден бастап жалақы көтеріліп жатыр. Бұл жалақы көтерілгендегі бір айта кететін мәселеміз, бюджеттен бұған қосымша ешқандай да жаңағы ақша тағы да шығарылған жоқ. Керісінше мемлекеттік қызметшілер санын қысқарту арқылы енгізіліп отыр. Яғни бюджеттен шығын оған жұмсалған жоқ. Санын қысқарту. Ал сонда қысқартуға кімдер жатады? Қысқартуға кімдер жатпайды деген сұрақты қояйық одан да. Қысқартуға жатпайтын әлеуметтік талаптар қойылатын ол жүкті әйелдер. Және бір осы әйелдер 3 жасқа дейін баласы бар болса, 14 жасқа дейін жалғызбасты әйелдер немесе жалғызбасты ер адамдар баласын жалғыз өзі тәрбиелеп жатса, яғни кәмелетке толмаған. Кәмелетке толмаған 14 жасқа дейін, және 18 жасқа дейін егер ол баланың жаңағы денсаулығына зақым келіп, жаңа инвалидность болып жатса, 18 жасқа дейін. Ерекше күтімді қажет ететін. Олар осы қысқартуға жатпайды. Және оның сыртында зейнетақы жасына 2 жыл қалған азаматтар оларды қысқартуға жатпайды. Әр мемлекеттік органның басшысы осы қысқартуды өздері жүзеге асырып, іске асыратын болады. Беріп жатқан ұсынысымыз қазір осы құқық қорғау органдарында қызмет атқарып, пенсияға шыққан азаматтар бар. Оларға заңмен шектеу қойылмаған, олар мемлекеттік қызметке әрі қарай кіріп, мысалы 45 жасында құқық қорғау органынан пенсияға шығып, зейнетақысын алып отырады. Және олар қарай, енді жас әлі 45-те ғой, бізде 60-қа дейін, 63-ке дейін жұмыс істей беруге болады. Мемлекеттік қызметке конкурстық іріктеу арқылы өткен азаматтар бар. Мемлекеттік органдардың басшыларына осындай азаматтарды қысқартуға ұсынамыз. Себебі ол дегенмен де бюджеттен 2 выплата алып отыр. Екінші, зейнетақыға 2 жыл қалған азаматтарды, мемлекеттік қызметшілерді оларды қысқартуға жатпайды деп. Бірақ та егерде мемлекеттік қызметші 3 жыл мемлекеттік қызмет өтілі бар болған жағдайда оған 4 айлық выплата төленетін болады, қысқартуға жатса. Жаңа жұмыс тауып алғанша біріншіден, екіншіден барлық мемлекеттік органның басшыларына облыс әкімімен де жалпы біздің агенттіктің төрағасымен де бәріне беріліп жатқан тапсырма, президенттің де айтуымен әр қысқартылған мемлекеттік қызметшіге басқа саладан болса да мамандығын өзгертуге көмектесіп жұмыс табуға міндетті түрде көмектесу қажет. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасында мемлекетті басқаруды дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасын бекітті. Ал енді осы тұжырымда азаматтардың мемлекетпен өзара іс-қимылын жақсартуды көздейді. Осы және халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында облыстық департаменттің негізгі қызмет саласы қандай? Жылдың басынан 680-700-ге жуық бізге арыз-шағымдар түсті. Қазіргі біздің қойып отырған талабымыз, әр мемлекеттік қызметші міндетті түрде осындай арыз шағым түсіп жатқан жағдайда, егер де сіз оның мемлекеттік қызмет көрсетпей жатсаңыз, кері байланыста звандап хабарласып, немесе бізде Zoom арқылы, WhatsApp арқылы жаңағы звандап, сол азаматпен кездесіп, әйтпесе шақырып алып, өзінің мемлекеттік органына түсіндіріп, неге бұл көрсетілмейді? Себебі сізде мынандай, бұрын ереже мынандай болған, сіз сонымен ойлап отырсыз, қазіргі ереже өзгерген.
қазіргі талаптар бойынша сіз мынаны сәйкес келтіруіңіз керек деп түсіндіріп айту керек. Яғни бірінші шілдеден бастап қабылданған жаңа әкімшілік рәсімдік процессуалдық кодекс бойынша да бұл мына е-өтініш жаңа ақпараттық жүйе арқылы ең бірінші мемлекеттік қызметші жаңа өтініш беруші арызданушымен байланысқа шығып, жауаптың жобасын жолдайды. Сонда кері байланыс пайда болып отыр. Осының өзінен мына мемлекеттік қызметтің халыққа бет бұрғанын, бұрынғыдай берілген жауапты қабылдай салмайды. Егер жаңа өтініш жазушы оның жағдаймен келіспеген кезде қаулыға өзінің қандай ескертуі бар екенін жазып беріп, оған арнайы қаулы толтырылады. Мариям Қадырқызы, мынау әдеп мәселесіне оралатын болсақ, халқымыздың дәстүрінде мысалға бұлақтың көзін ашпау, әйтпесе суды ластау, құдыққа түкіру дейміз, аққуды ату, тіпті талды кесу, жолдағы жатқан тіпті тасты алып тастамау, бұл әдепсіздік болып есептеледі. Демек, осы әдеп сақтау әулеттен бастап қоғамға дейінгі бүкіл адами қарым қатынасты қамтитын бір процесс қой. Осы сіздер қызмет істеп отырған мемлекеттік басқару академиясында жалпы мемлекеттік қызметшілермен қандай жұмыстар істеледі бұл бағытта? Пандемия кезеңінде де ешқашан жұмысымызды тоқтатқан жоқпыз. Біз бірталай жаңағы онлайн семинарлар өткіздік. Онымен қатар Алматы облысы бойынша академиямыздың директоры Шакишев Қазбек Данағұлұлы, жаңағы аға оқытушы Асқар Амангелдиевич Адамовпен бірге осы әдет ғұрып мәселесі бойынша үлкен ауқымды отырыстар өткізді. Сол жерде кәдімгі есеп берілді. Қазіргі таңда мына мемлекеттік қызметкерлер арасында 130 адам оқудан өтті. Болашақта бұның нәтижесі болады деп ойлаймын. Бір айта кететін мәселе, Ғабит Тұрсынбаевич, мысалы жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, мемлекеттік қызметте қандай артықшылықтар бар, қандай көмек бар деген сияқты. Осы жаңа Мариям Қадыровнаның айтып отырған оқуларының бәрі бюджет тарапынан. Бұл мемлекеттік қызметшілер осы оқыған үшін өздерінің қалталарына бірден ақша төленбейді. Яғни мемлекеттік қызметшінің жан-жақты толысқан тұлға болуы үшін бүгінгі таңда жағдай бар деп айта аламыз. Енді сіздерге бір қорытынды сұрақ, 90 ауыз сөздің тауықтай түйіні дейміз ғой. Жалпы сіздердің ойларыңызша бүгінгі мемлекеттік қызметшінің бет бейнесі қандай болу керек? Мемлекеттік қызметкер ол эталон, ол көрсеткіш. Ол шектеу қойғандықтан емес, ол кісілерге біз бой түзейміз. Қарапайым жаңағы халық эталон болғандықтан, ол адамдарға қарап айту керек, мына киімі не деген керемет, сөзі қандай керемет, өзі қандай керемет деген сияқты. Сондықтан да ол кісілер бізге мына сап түзейтін, біз бой түзейтін азаматтар мен азаматшалар болғандықтан кейін, олар элитарлы орта. Ол кісілердің өздерінің бойларында сондай жаңағы ішкі мотивация болу керек. Маған бүкіл халық қарап отыр. Менің жүріс тұрысыма бүкіл халық қарап отыр. Адам өзінен бастау керек. Барлық өзгерісті. Яғни сонда оған деген көзқарасты өзгереді. Рахмет. Ләззат Мұқатайқызы. Ең бастысы ол өзінің ісін меңгерген кәсіби жаңағы деңгейі жоғары мамандар болу керек біріншіден. Екіншіден стресске төзімді болу керек, шыдамды болу керек, парасатты болу керек. Келген адамға жаңағы еліп тұрып сәлемін беріп күтіп алып, жағдайын айтып, сұрап, жарайды қолымыздан келгенше көмектесеміз деп кері байланыста болып, сол кісіні ескеден шығарып салса, ана адам жалпы мемлекеттік қызметке деген, мемлекеттік аппаратқа деген көзқарасы өзгеріп кетуі мүмкін. Егер әр мемлекеттік қызметші алдына келіп отырған азаматты сөйтіп қарсы алып, келіп отырған арыз шағымды сондай деңгеймен қарап шығарып салатын болса, бізде мемлекеттік қызметке деген көзқарас өзгереді. Түбегейлі өзгереді деп ойлаймыз. Мемлекеттік қызметші бұл эталон болу керек. Ол өзінің жүріс тұрысы менен бүткіл мемлекеттік салаға жауапты екенін көрсете білу керек. Және де сіздердің ойларыңызға бір ғана қосарым, барлығы бір үшін, бірі барлығы үшін дегендей, бұл ұжымдық рух өзінің жауапкершілігін мынау маған қатысы жоқ, мынау қатысты деп сырып салмай, сол ұжымдық рухты бойына сіңіріп, ұжыммен жұмыс істей білу керек десе қателеспейміз ғой. Өте дұрыс айтасыз. Олай болса, құрметті студия қонақтары, құрметті телекөрермендер, жалпы мемлекеттік қызметті атқару бұл азаматтарға қоғам мен мемлекет тарапынан артылатын үлкен сенім және де мемлекеттік қызметшілердің моральдық әдептілік бейнесіне қойылатын жоғары талаптар деп білеміз. Біздің келесі хабарымыз әдеп жөніндегі уәкілдердің жұмысына арналатын болады. Сіздермен бірге болған студияның қонақтары Бейсеқұлова Ләззат Мұқатайқызы, Алматы облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы және мемлекеттік басқару академиясының Алматы облыстық филиалының аға оқытушысы, психолог, халықаралық дәрежедегі коуч-тренер
Мәриям Қадырғызы. Сіздерге көп-көп рахмет, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Және де мен жүргізуші Ғабит Тұрсынбайұлы Тұрсынбай, Алматы облысы әкімі аппаратының әдеп жөніндегі уәкілі. Хош, сау болыңыздар, әдептен озбайық.